Саламатсыздар ма, қадырлы достар. Білім арнасы мен мәдениет арнасы бірігіп, жаңа бір бағытта жақсы жаңаша жұмыстар жасап жатыр. Қисынға салғанда да білім мен мәдениет екеуі бірге жүру керек өмірде. Өте оңды іс болды деп санаймыз. Маған қоятын сұрақтарыңыз болса жауап беруге әзірмін. Бастай берейік онда. Ужумрат Саулек Байдлакызы, Халкаралык Акпараттандыруу Академиясынын академиги. Биринчи суроокту былай койсом деген едим. Бүгүндө халкка әнчилер жана жазуучулар таанымал. Ал саясаткерлер, коогам кайраткерлери жана ғалымдар тууралуу биз азыраак билебиз. Сондуктан сухбатыбызды өзүңүздүн өмүр жолуңуз тууралуу аңгемеден бастасаңыз сүйүн өтүнчү. Мен сонау Оңтүстүк Казакстан облусу Мактарал ауданында туу өскөмүн, сонда мектеп бүтүрдүм. Ташкентте институт бітірдім, ауыл шаруашылық инженерлері институтын. Мамандығым инженер. Кейін заманда көзде солай болды. Жетілу үшін партия қатарына өттік. Жетілу үшін аудандық партия кеңес қызметінде 19 жыл жұмыс істедім. Одан кейін сапқозға директор болдым. Сапқозға директор болып жүріп, жекешелендіру басталды. Қайта құрулар басталды. Нарық экономикасына көшетін болдық. Сөгізде енді бұдан былай сапқоздардың орнына қандай ұйымдар келеді екен деген мақсатты зерттеуге ғылымменен кішкен айналыса бастадында, сол 97 жылы жаңа ұйымдық құқықтық формалардың қалыптасуы ауыл шаруашылығында деген тақырыпта кандидаттық диссертация қорғадым. 2004 жылы докторлық диссертация қорғадым. Парламенттің депутаты болып сайланып 11 жыл қатарынан 3 рет мәжілістің депутаты болдым. Руханият саласында біраз еңбектер жаздым, аудармалар жасадым. Ауылда туып, ауылда өсіп, білімге ұмтылудың нәтижесінде, өмірді тануға ұмтылудың нәтижесінде осындай жетістіктерге жетуге мүмкін екен деген ойға келдім. Асханова Айда Мухамбеталиқызы, нөмірі 59 мектеп лицейінің оқушысымын. Қарап отырсақ, сіз ғалым экономисіз, жазушы ретінде тани бастадық. Өзіңіз танумен де айналысасыз, мемлекеттік басқарудан дәріс бересіз. Бірнеше бағытпен айналысуға шаршамайсыз ба? Адам жетілу үшін бәрібір бір саламенен айналысудан гөрі бірнеше салаларды бірдей алып жүрудің мүмкіндігі ашылған. Қазір ақпараттың заманы. Қазір білім алуға ұмтылмау ол күнә болар еді деп ойлаймын. Өйткені нағыз білім алуға мүмкіндіктердің бәрі бар. Маргарет Тэтчер деген Англияда премьер-министр болған кісі, сол кісінің өзінің айтқан сөзі бар екен, экономика деген құралғана негізгі мақсат жанды өзгерту болу керек деп. Экономикамен айналысып келе-келе жалпы өмірдің мағынасын іздеген адам экономикаменен, әлеуметтік қорғау салаларымен және руханиятпенен қатар айналысуы қажет екенін түсіндім. Сондықтан Абзалдық әліппес деген кітабым шықты 97 жылы, содан ары қарай жалғаса түсті. Аудармалар жасадым. Аудармаларда бір-біріне жандар ұқсас, сонау Конфуций, Лао Цзы деген Қытай ақылмандарынан бастап, Сенека деген италиялық данышпан болған, Сенекадан кейін Толстой, Толстойдан кейін Шәкәрім, Шәкәрімнен кейін Әбіш Кекілбаев, осылай жалғастырып, Ақселеу Сейдімбектің алты томдығын оқып, 256 беттен тұратын бір шығарма жаздым. Конгениальность деген бар, адамдардың генийлері ұқсас адамдарды бір-бірімен салыстырып, олардың ұқсастығы не, олардың өмірдегі алға қойған мақсаты не, олар өмірдің мағынасын қалай іздеді және қалай тапты деген сұрақтарға жауап бергім келді. Өзін өзі тану пәні деген өзін өзі тану өмірдің негізгі мақсатының біреуі. Сондықтан өзін өзі тану пәнімен айналыса бастадым. Саламатсыз ба. Менің атым Исаев Диас. Сіздің өзін өзі тану іліміне келуіңізге не түрткі болады? 12-13 жасымнан бастап газеттерде, журналдарда жазылған бір жақсы ойлар болатын болса, қойын дәптеріме түртіп алып жүретін әдетім болған. Қазір бір 30 шақты
түрлі көлемдегі дәптерлерім болды. Сол меған азық бүгінгі күні. Өзін-өзі тану деген шын мәнінде керемет тілі мекенін түсіндім. Түркістанда Қожа Ахмет Яссауидің кесенесінде кімде кім өзін-өзі таныса Құдайын да таниды деген сөз бар екен. Одан ұлы сөз болуы мүмкін емес шығар. Өзін-өзі тану деген адамның өзін-өзі бақылауы, өзінің кемшіліктерін түзетуге тырысуы, өзін-өзі жөндеп отыруы, өзін-өзі жетілдіріп отыруы деген сияқты. Өзін-өзі бір нәрсеге мәжбүрлеу дегенге келетін шын мәнінде өмірдің мақсатын түсінудің жолындағы керемет ілім. Бұл ілім мектептерде оқыла бастағаны, жоғарғы оқу орындарында, колледждерде бірінші курсында оқыла бастағаны керемет жақсы нәрсе. Толстойдың сөзі бар екен, бізде барлық пәндер оқытылады, бірақ адамгершілік пәндері оқытылмайды деген. Адамгершілік пәндерін оқыту бізде шынында төмендеу болған. Кеңес үкіметінің кезінде этика деген пән болатын. Қазір оны ол пәнді өзін-өзі тану алмастырып жатыр. Ал өзін-өзі тану адамға өзін-өзі жетілдіруге, өзін-өзі бір нәрсеге мәжбүрлеуге, өзін-өзі ұғынуға менің жаным нені қалайды, мен кіммін деген сұрақтарға жауап беруге керек пән болғандықтан сонымен айналысып бастадым. Мектептерде мастер-класстар өткізем, және кездесулерге барам. 42 буыннан тұратын тақырыптар бар. Адамгершілік, адам, бизнес, байлық, мәдениет, денсаулық, мінез деген сияқты, қоғам, жаһандану, табиғат деген мәселелерге бөліп-бөліп алып, соның бәріне түсініктемелер беруге тырысамын. Ол бір аптаға жететін, күніне 2 сағаттан бір аптаға жететін сериялық лекциялар оқуға мүмкіндік бар. Өзін-өзі танудың бүгінгі бөбек қоры ұйымдастырып отырған жаңа 5 бағытына да байланысты дәрістер оқуға болады. Ол 5 бағыт өте әдемі таңдалған жақсы бағыттар. Сәкенова Динара, Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің 3-ші курс студентімін. Сізге қояр сауалым. Сіздің аудармалар жасайтыныңызды білеміз. Жақсы оқылады, тіліңіз жаттық. Сол аудармаларды тапсырыспен жасайсыз ба, жоқ ақы аласыз ба? Тапсырыспен жазбаймын. Тапсырыспен жазу дегенді жоққа шығармаймыз. Тапсырыспен жазу деген ол қоғамды жетелеуші күш. Тапсырыспенен мақалалар, тапсырыспенен арнайы баяндамалар жасалатыны рас. Және ол дұрыс та, мысалы, елбасымыздың саясатын түсіндіруге, еліміздің, қоғамымыздың даму бағытын жұрттарға айтып беруге тапсырыс арқылы жазылатын мақалаларды теріс көрмеймін. Аудармалардың жөні бір басқа. Аудармаларды өзім жаныма не қажет болса, соларды аудардым. Жаңа басынан бастап айтып бердім, өз бір-біріне тағдырлар ұқсас, бір-бірлерінің ойлар ұқсас. Данышпандардың еңбектерін қазақ тіліне аудардым. Олар бір-бірімен әдемі үйлесіп, әдемі жалғасып кетеді. Олардың өмірінің соңында өкініштері болған. Олардың өкініштерінің өзі бір-бірін ұқсас болған. Олар үлгірмегеніне өкінген. Бүгінгі жастарымызға соған үлгіруге тырысу керек. Барынша уақытты басқа жібермеу керек. Кейін өкінбейтінде етіп өмір сүру керек. Дегенде айтқым келеді, осы жерде шәкәрім 30 жасынан асқанша 3 рет болыс болған. Кейінгі жазғандарымда сол болыс болған күндеріме өкінемін. Сол бекерге болған күндер екен деген өкініші бар. Сол сияқты бос сөздерменен әуре болған кездерім үшін өкінемін деген Сенеканың сөзі бар. Толстой ылғи өмірдің мағынасын іздеуменен өмірін өткізген. Не үшін келдім бұл өмірге? Қандай мағына бар онда? Мәңгілік өмір деген бар ма? Деген секілді сұрақтар қойған өзіне өз. Мәңгілік өмір туралы Толстойдың адамдардың мәңгілік өмірін іздеуін 4 бағытқа бөліп айтқан. Бірінші, бір адамдар болады, олар келеді, өмір сүреді, әйтеуір ағыспенен өмір сүріп, неге келген, неге кетіп бір жатқан, неге өмірінің өтіп бір жатқанын білмей өтеді. Екінші бір бағыт бар, өмірді тек қызықшылықпенен, сән салтанат құруменен, жақсы бетті бояуменен, жақсы тырысырға тағуменен, қызық қуып өткізетін адамдар болады.
үшінші бір адамдар болады, өмірге келіп, өмірдің мағынасын іздеп, сол мағынаны таппай, адасып, түңіліп, депрессияға түсіп, күйзеліске түсіп, тіптен өзін-өзі жұтып жіберуге дейін баратын адамдар болады деген. Төртінші бағыты деген Толстой, ол іштеңеге қалмай өмір сүре беру керек. Өмірге келдің ба? Өмірге келгеннен кейін өмір сүруге барынша аяғына дейін қалай көңілің қаласа, солай өмір сүре беруге тырысу керек деген. Өмір сүру үшін күресе білу керек, күресе түсу керек, іздене түсу керек, білімін арттыра түсу керек. Жапандардың сөзі бар. Адам 3 жыл, 3.5 жылдың ішінде өмірге көзқарасын өзгертіп отыру керек, жетіліп дамып отыру керек деген. Сол секілді білім өскен сайын адамның мәдениеті артады, адам мәдениеті артқан сайын ізденіске барады, ізденіске барғаннан кейін жаңа бір ойлар қажет елейді. Сол арқылы өмірін мағыналы етіп өткізу. Мысалы, байлардың өмірімен руханиятқа қызмет еткен адамдардың өмірін салыстырып көрсек, байлар кеткен кезде артында іштеңе қалмайды, артында қалған ақшасын әкенің малы балаға болмайды дегендей, ол із боп қалмайды. Із боп қалса бір үй болады, үй 50 жылдан кейін қирайды деген сияқты. Ал бір істендірген адам болатын болса, оның салған ғимараты, жазған кітабы, өмірге деген көзқарасы, ұсыныстары қалады, мәңгіге қалады. Мен номер 59-шы мектеп лицейінің 11-шы сынып оқушысымын. Менің қояр сұрағым мынадай. Бүгінгі жас маман жұмысынан рахат алу үшін және жетістікке жету үшін қандай болу тиіс? Бүгінгі жас мамандар жұмысынан рахат алу үшін мемлекетшіл болу керек ең алдымен. Ең бірінші мүдде мемлекет, өзің жеке басың мүддесі әрине ылғи қатысып тұратын нәрсе, ал ең негізгі мүдде мемлекетшілдік болу керек. Мемлекетім, менің мемлекетіме менің айтқан сөзім қаншалықты пайдалы, қаншалықты зиянды, біз неге өз мемлекетімізді қорғауға тырыспауымыз керек, біз неге өз мемлекетіміздің ары қарай дами түсуіне қызмет етпеуіміз керек деген ой еш уақытта үзілмеу керек. Екінші мәселе, және қатар мәселе, білімге ұмтылу керек. Бүгінгі жастарда бір тек интернетпенен барлығын интернетпенен өткізе беруге болады, интернет арқылы тауып ала беруге болады деп деген ой бар екенін байқаймын мен дәріс бере жүріп Евразия университетінде. Ол оншалықты дұрыс емес, себебі интернеттегі нәрсенің дұрыс еместігін танып алу үшін адамның ішінде біраз дүние болу керек, біраз білім болу керек, біраз тәжірибе болу керек. Сонда барып интернеттен ашып алған нәрсенің қаншалықты керектігін, қаншалықты керек еместігін, қаншалықты дұрыстығын, қаншалықты дұрыс еместігін танып алуға болады. Бүгінгі жас азаматтарға білімге ұмтылуға ешқандай кедергі жасайтын ештеңе жоқ. Сондықтан уақытты жібермей, мектептің оқушы кезінен бастап, университетте дәріс алған кезінен бастап, білімге, біліктілікке ұмтыла түсу керек. Біліктілік дегенде білімменен қатар жүретін нәрсе. Кеннедилердің, Американың президенті, бірнеше президенттікке кандидат боп, жанын құрбан еткен Кеннедилердің әкесі Жозеф Кеннедидің айтқан сөзі бар. Сен қандай адам болсаң да, тіпті көр қазушы болсаң да, өз ісіңнің нағыз маманы болып жетілуің керек деген. Өз ісінің маманын болып жетіліп алу үшін біздің жастарымыз мамандық таңдауда қателеспеу керек. Фрейдтің айтқан сөзі бар. Адам өмірде екі нәрсеге қателеспеу керек. Бірінші мамандық таңдауда, екінші отбасын жұбын таңдауда деген. Осы екі мәселе естеріңізде болатын нәрсе. Біз жұп таңдауда да, мамандық таңдауда да қайсы, қай мамандық арзандау, қай мамандыққа менің грантымның бағасы жетеді, немесе осыны оқи салсам ары қарай көре жатармын деген басымдық болмау керек. Негізгі осы мамандыққа адам өзінде ілгеріден дайындау керек те, және соның жолын қуа түсу керек. Сонда алаңдамайтын болады. Менің аты жөнім Есбатырова Бағдагүл Сағиқызы. 59-шы мектеп лицейінің рухани адамгершілік жөніндегі директордың орынбасары.
өзіне өзі тану мұғалімі, психолог. Сіздің бір сұхбатыңызда осы қазақтың мінезін түзетуге жатады деп айтыпсыз. Қалай ойлайсыз, қазіргі қазақтың мінезінде қандай кемшіліктер бар? Қазақтың мінезін түзетуге жатады деген сөз болған рас. Шынында біздің мінезімізде басқа халықтардың Абайдың айтып кеткен кемшіліктерінің бәрі бүгінгі дейін бар. Ол бірақ басқа халықтарда да бар. Мысалы коррупция, мысалы күншілдік деген секілді нәрселерді айта беріп жауыр етудің керегі жоқ шығар. Ал бүгінгі қазақтың басында қандай кемшілік бар дейтін болатын болсақ, сіздерде жас азаматтарда білетін түсу керек, біздердің ең басты кемшілігіміз рушылдық. Ал қазақтың жеке мінездеріне қатысты айтатын болсақ, кішкене мақтан құмарлығымыз бар. Мақтан құмарлық деген баяғы Абайдың айтып кеткен күйі әлі өзгерген жоқ. Басқа халықтар ондай мақтан құмарлық басқа халықтардан, әсіресе шығыс халықтарынан оны мен көре алмаймын. А біздер бірден дүние біте бастаса да, немесе қызметке тұра қалсақ та өзгеріп шыға келеміз. Одан кейінгі бүгінгі кемшілік адам жұмсауға құмарлық бар бізде. Ол баяғыдан бар. Қазақтар өмір бойы адам жұмсап келген. Бірақ заман өзгерді ғой. Қазір адам жұмсауға құмарлықты қоюға тиіспіз. Адам жұмсауға құмарлық деген не? Азғантай ғана ақшасына бір бутикті жалға алады да, содан қалған ақшасына біраз тауар сатып алады да, оны өзі тұрып сатуға бармайды. Біреуді жалдап алады да, 100 мың теңге, 60 мың теңге ақша беріп. Ол жалдап алған адам икемді ма, икемсіз ба? Ол сіздің жұмысыңызды жақсы жүргізе ала ма? Менің ойымша әркім өз айналысқанда анағұрлым жұмысты жақсы жүргізеді. Қай бағытта болсын солай, мен дүкенді ғана мысал етіп айтып отырғанмын. Қандай бағытта болса да өз айналысып, өзі маманданып, соның тереңіне дейін бойлап сүйтетін болса, ол адамнан жақсы маман шығады. Гректердің бұрынырақта айтып кеткен бір сөзі бар. Мың адам әуелі жерге газет жайып бір нәрсе сатады. Кейін соның ішінен 10 адам кішкене дүкен ашып алады. Сол 10 адамның ішінен бір адам үлкен байлыққа ие болады деген. А біздер бүгінгі күнімізді босқа өткізіп жүрген адамдарымыз өте көп. Әрине бізде шетелдегідей баюдың мүмкіндігі шамалырақ. Бізде биржа жоқ. Біз бір пакеттерді сатып алып сол арқылы байып кетуіміз өте қиын. Эндрю Карнеги деген алпауыт болған, сол өзінің істейтін мекемесінің 1% сатып алып, кейін мекеменің 51% сатып алып, басқа соған қызмет ететін мекеменің пайыздарын сатып алып байыған. Бірақ ол тарихта бай ретінде атағамаған, 400 кітапқана саған Америка менен Европада. 400 кітапқана саған өлгенше сол кітапқаналарды адамдарына айлық беріп, кітапханалардың кітап қорын молайтып отырған. Тек кітапхана салып қоймаған, кітапхананың ішін толтырған. Бізде сондай қайраткерлер бар ма, қызметкерлер? Қазақтың кемшілігі дегенде жаңбасқа басып алып жата беріп, оны жерге шетелге апарып салып қойып, ол ақша құнсызданып жатыр. Одан да игілікке жұмсауымыз керек. Бүгінгі күн бай болғанмен бүгінгі күннің байлығын ертеңгіге жеткізу үшін бір нәрсе етуіміз керек қой. Нобель сол өзінің атын тарихта қалдыру үшін мүмкін өзінің арманында сондай болған шығар, егер байысам осын жасайым деп. Нобель сыйлығы деген сыйлықты шығарған. Бүгінде адамдардың, мемлекеттердің ішіндегі ең ақылды адамдар қай мемлекетте көп дегенде, Нобель сыйлығының иегерлері қай мемлекетте көп болса, сол мемлекетте ақылды адамдар көп деп санайды. Біздің өкінішке орай Қазақстан мемлекетінен әлі Нобель сыйлығының иегерлері шығайын деп тұрған жоқ. Сондықтан біздер әлі жетіле түсуге тырысуға міндеттіміз. Менің есімім Шарапат Раушанбек. Жаңа байлық туралы әңгіме айтып жатырық қой. Енді мәшһүр Жүсіп ағамыздың мынадай бір әңгімесі бар, кедейлік жайлы. Жігітті кедей ететін үш тамыр бар дейді. Мойындағы қырсықтық, құйрықтағы жалқаулық және шынтақтағы маубастық дейді.
Осы кедейлік жайлы ойыңызды тыңдап кетсек, сіздің жігітті кедей ететін не деп ойлайсыз қазіргі таңда? Мәшһүр Жүсіп өте өз заманының өте озық адам болған. Мәшһүр Жүсіп Сұлтан Махмұт Қаныш Сәтбаев баяғы Мұса Жармановтарды айтпағанда Павлодар өңірінің азаматтарының ішінде озықтары өте көп болған жер. Сол Мәшһүр Жүсіп Абай менен тайталасқа түскен адам, Абай менен жолыққан. Бірақ Абайдай атағы қалған жоқ. Бүгінде өзінің ұрпағы, ғылым докторы баласы 13 том кітабын шығарды. 13 томдық түгел қарап шықтым. Шын мәнінде Мәшһүр Жүсіптің айтқан кедейлікке өте әдемі түсіндірме берген. Шын мәнінде кедейліктің негізгі себептері сол. Кедейліктің негізгі себебі бір нәрсеге тырыспау. Бір нәрседен үміттенбеу. Не жасаса, көршісі не жасап жатса, соны жасау. Мен ауыл шаруашылығында жұмыс істедім. Сонда жерді жекешілендіріп, жерді шаруаларға бөліп бергенде шаруалар не істеді? Шаруалар біреуі пияз еге бастады, біреуі қызанақ еге бастады, біреуі капуст еге бастады. Сонда олар ештеңені ол қандай бағаменен өтуі мүмкін, қай жаққа апарып сатуы мүмкін дегенді ойлаған жоқ. Олар көршісі не ексе соны еге бастады. Осы ұмтылыстың жоқтығы, қазір интернет бар, халықаралық бағаға дейін көрініп тұр, Европаның үлкен рыногы тұр, Қытайдың үлкен рыногы тұр. Соған тек ұмтылу керек, ғылыми жолменен іздену керек. Мен жай ғана 3 гектар жерім бар, немесе 50 гектар далалық жерде бидай егетін жерім бар деп, көршінің не жасағанын жасап отыра берместен тырысу керек. Сарағаш ауданында бүгінде бүкіл Қазақстан мемлекетін қамтамасыз ететін жылыжайлар салынып жатыр. Сол жылыжайлардан шыққан өнім былтырдан бері Астана қаласына да келіп жатыр. Бұрын қызанағы дейтін болсақ, Өзбек Ташкенттің қызанағы деп сұрайтын болсақ, қазір Сарағаштың қызанағы деп сұрай бастадық. Бұл өте тамаша нәрсе. Шын мәнінде жергілікті басшылардың әрекеті болса, жергілікті басшылар кішкене талабы барларды итермелеп жетілдіріп кетсе, соған тырысып тағы бірнеше адам жетіліп кететін болады. Кедейліктен күресудің жолының өзі сол. Атасының зейнет ақысына қарап, немесе балалардың жәрдемақысына қарап, жер сипап отырған адамдар оның сайын кедейлене түседі. Ең негізгі қайғысы жетілуге тырыспау. Жетілуге тырысу керек, қашан болса да. Аты жөнім Смагулова Назира Ақанқызы, Еуразия ұлттық университетінің студентімін. Қоятын сұрағым, сіз өз жазғандарыңызды өзіңіз ұстанасыз ба? Ол қиын емес пе? Шынменде жазған нәрселердің бәрі идеалдағы нәрсе ғой. Оның бәрін ұстанудың өзі қиындауда болуы мүмкін, маған да қиын болуы мүмкін. Бірақ тырысуымыз керек қой. Бір нәрсеге қарай жетелеуіміз керек. Өз лидерлік қасиет, немесе жаңағы озықтық қасиеттің өз адамдарды алға қарай сүйреу. Лидер алдында жүру керек, лидер еш уақытта артта жүрмеу керек. Сондықтан менің жазғандарымнан кішкене болса да үлгі алса деген ойменен жазылады ғой негізінен. Бірақ оның ұстанбайтынды ештеңесі жоқ. Жазғандарым көбісі қарапайым нәрселер. Луиза Хей деген америкалық парапсихологтың «Бақытқа жету жолы» деген кітабын қазақшалаған. Кітаптың бір жерлерінде мынандай ой бар. Егер бір адамға сәлемдескің келетін болса, бірақ ол адамға жақындауға мүмкіншілігің болмаса, ол мемлекеттік қатшы ма, қаланың әкімі ма, оны қоршап жүрген адамдар бар, онда ұзақтан сәлемдес. Ол адамға сол әсер ететін болады. Ол адамда көпшіліктен бөліне бермейтін жағдайға барады сонда деген ой бар. Біздің төңірегімізде, бізден халқының саны 800 есе көп, Қытай мемлекеті тұр. Бір жағымызда халқының саны бізден 8 есе көп, 9 есе көп, Ресей мемлекеті тұр. Бізден халқының саны 2 есе көп, Өзбекстан мемлекеті тұр. Үшеуі бізді қоршап тұр. Бәсекеге қабілеттілік деген бар. Бәсекеге қабілетті бола алмасақ, біздің мемлекетімізге аса қиын. Біз Евразиялық одаққа бірігіп жатқанда да сол үлкен мемлекеттерменен байланыс жасаудың әрекеті.
Мырзагелдаға, мен сізді сонау парламент те қызмет істеген уақытыңыздан бастап білем. Сол уақыттарда жүрген кезде сіздің 97-ші жылғы шыққан абзалдық әліппесі деген кітабыңыз менің қолыма тиген. Содан бері сол кітабыңыз менің жұмыс столымда тұрады. Жақсы көретін кітаптарымның қатарында. Анда-санда сол кітапты алып қарап қоямын. Уақыт өткізіп-өткізіп жіберіп, бір қарап қоятын жақсы кітаптардың қатарында. Енді сол кітап 5000 тиражбен шыққан, бірақ ол осы біздің қазақ халқына аз ба деп ойлаймын. Себебі ондай кітаптар қазіргі заманда өте керек. Абзалдық әліппесі сол өзіміздің мінезімізді, өзіміздің жаңағы ата-бабамыздан бойымызға сіңген қасиетімізді сақтап отыруға, сосын мынау өмірде өзімізді адам ретінде қалыптастыруға көмектесетін үлкен көмекші кітап деп білемін әрбір адамға. Бұл кітапты мектепке таратса деген өзімнің пікірім бар. Қалай ойлайсыз, осы кітапты қалай мектепке таратуға болады, қалай халыққа көбірек шығарып таратуға болады? Мемлекеттік бағдарлама менен үш рет кітап шықты. 2000 дана менен олар мемлекеттік жаңағы кітапханаларға таратылды. Бірақ бізде 8000 мектеп бар, жаңағы айтып отырғаныңыз дұрыс. Бір кезде министрге хат жазғам. Осы мен гонорар алмай қояйын, тек сол мектепке, әр мектепке бір кітаптан кітабымды берейін. Соның шығару шығындарын көтеріп, таратсаңыздар жақсы болар еді деген хат жазғам. Бөбек қорының сайтына енді менің шығармаларым мен аудармаларым. Ол да жақсы нәрсе. Біз сайттан оқуға әзірленуіміз керек. Өзім сайтым бар, Kemel.info деген. Сол сайтта тегін ашып оқуға болады. Менің қолымнан келетіні бүгін күні осы болып тұр. Номер 54-ші мектеп лицейінің 10-ші сынып оқушысы Ибрагимова Камиламын. Біз сізді әмбебап адам ретінде тани бастадық. Бірақ осыған орай сізге қоятын сұрағым бар. Мысалы, сөзіңізді қай салада жетілмеген деп санайсыз, ал қай салада өзіңізді әлі де жетілдіру керек деп санайсыз? Айналысқым келетін салаларым өте көп. Мысалы, мен теологиямен айналысқан болар едім біраз. Дінменен, діннің тарихыменен, діннің бүгінгі бағыттарыменен. 94-ші жылда Макинтош деген компьютердің жаңа екінші нұсқасы келе бастағаннан бастап, компьютерде сағаттап отыратын, қазір күніге 10 сағат отыратын кездерім болады. Көздің жасын қайта-қайта сүртіп отырған себебіміз сол, тапқан пайдамыз сол, бірақ рухани пайдаларымыз, жазғандарымыз, оны оқыған азаматтардың ризалығы, солардан маған келіп жатырған, сырттай болса да келіп жатырған жақсы сөздер адамды одан ары қарай жетіле түсуге қанаттандырады. Сіздерге үлкен рахмет айтамын келгендеріңіз үшін. Осылай қашан болса да бізде бүгінгі заманда сұхбат жетіспейді. Сұхбатқа адамдар зорлап әкелетін болған. Сұхбат деген ең керемет нәрсе. Сұхбат арқылы көп нәрсе ашылады. Ауылда, білесіздер ме, ауылда кісі сөйлеген адамдар жан-жаққа машина жіберіп, машинамен алдыратын болған жаназаға. А бұрын қандай еді? Бұрын барлығы келе беретін ағылып, бәленше өлді дейтін болатын болса. Біздер өзгеріп бара жатырмыз. Біздер европаланып бара жатырмыз. Оның пайдалы жақтары білім қуу жағына келгенде, интернетті пайдалануға келгенде жақсы шығар жаһанданудың көп жағы. Ал бірақ өзіміздің дәстүрімізді сақтауда, өзіміздің баяғыдан қалыптасып келе жатқан үрдістерімізді ұстануда кемшіліктерге барып жатырмыз. Сіздерге үлкен рахмет. Сау болыңыздар.